Алматыда заңсыз құрылыс нысандарына тосқауыл болмай тұр. Кей компаниялар жұмысының тоқтағанына қарамастан, тұрғын үй кешендерін жарнамалап жатыр. Ал арзанға алам деп алданып қалған үлескерлер не қаржысын, не пәтерін ала алмай жүр. Проблемалық компаниялардың жарнамасына кім тыйым салады? Баспана сатып аларда не ескеру керек? Әріптесім Айдана Қуандыхан жауап іздеп көрді. Динара Әзбасарова 16 жылдан бері не пәтерін, не құйған қаражатын қайтар алмай жүр. Билдинг сервис компаниясы тұрғын үй кешенін саламыз деп уәде беріп, үлескерлерден ақша жинап алған. Кейін банкротқа ұшырап, банкте кепілде тұрған жер телімі өзге компанияға сатылып кеткен. Қазір бұл пәтерлердің қожайындары басқа. Үлескерлер мердігер компанияның құжаттарын дер кезінде жіті тексермей опық жеп отырмыз дейді. Біз бармаған жеріміз жоқ. Біз сияқты дольщиктер өте көп. Миллион долларға да сатып алған дольщиктер бар. Енді шындық айтқанда, далада қаңғырып қалғанда дольщик бар. Бұл жыққанның сатылу бөлімі әлі де сатылуын тоқтатпай жатыр. Былтыр Алматының таулы аймағындағы құрылысқа бақылау күшейтіліп, заңсыз салынған 22 нысан анықталған еді. Тізімде элиталық үйлер де бар. Бұл Жамақаев көшесінің бойында орналасқан Домино Лайф клуб үйі тұрғын үй зиратқа жақын су қорғау аймағында салынып жатыр. Еңісте бой көтерген нысан құрылыс талаптарын толықтай бұзып тұр деп тұрғындар наразы. Менің ойымша құрылыс талаптарына сай бұл үй әр кетсе екі қабаттан аспауы тиіс. Ал мына жерде автотұрағын санамағанда үш қабат бой көтерген және бізге тақалып салынып жатыр. Көріп тұрсыздар, қазір менің үйіме күн сәулесі түспейді, айналып жүретін жер жоқ. Дәл осы баспана әлі күнге дейін арнайы платформада құрылыс компаниясының сайтында да жарнамаланып жатыр. Само строение является. Мұндай заңсыз құрылысты жарнамалауға қала құрылысы басқармасы мен әкімдік рұқсат бермеуі керек. Талап бойынша мердігер компаниядан заң бұзушылық анықталса, бірден жарнамаға тыйым салынады. Егер жалғаса берсе, бұл заңсыздық деп танылып, тапсырыс берген және сол жарнаманы қабылдағандар жауапқа тартылады. Осындай жарнамаларға алданып, қаржы құйып, сан соғып қалғандар жетерлік. Олардың кейбірі ақшасын қайтарып алса, көбі үмітін үзген үлескерлер. Осы ретте қала тұрғындарынан пәтер сатып аларда бірінші кезекте нені ескеретінін сұрадық. Ең бірінші бағасына нан береді, потому что оны төлеуі бар ғой. Бірінші орналасуына байланысты ғой. Қай жерде орналасады, соған байланысты. Негізі мән беретін жағдай ол құрылыс компаниясына байланысты. Рынокта өзінің жақсы орны бар, беделі бар құрылыс компаниялар қателеспейді деп ойлаймын. Ал тұрғын үй сарапшысы жылжымайтын мүлікті сатып алмас бұрын қала құрылысын бақылау басқармасынан жердің нысаналы мақсатын анықтап алуға жет дейді. Сондай ақ кез келген тұрғын жедел желіге мердігер мекеме мен тұрғын үйдің атауын жазып, жергілікті әкімдіктен рұқсаты бар жоғын, заңдылығын анықтай алады. Айдана Қуандыхан, Бауыржан Сәлмеке, ұлттық арна, Алматы.